онлайн сауданың тиімділігі, сіз үшікті сіз бе, декретте отырсыз ба, белгілі бір офис керек пе, немесе енді ғана босанып едім деген тақырыптар қажеттілігі, аса қажеттілігі жоқ, өйткені жаңа босанған ана болсаңыз да, жүкті болсаңыз да, декреттік демалыс жоқ, телефоныңыз арқылы, немесе макбукыңыз арқылы сайттардың тапсырысыңыз қабылдап, курьерлер қазір түрлі-түрлі курьерлер бар, немесе поставщиктердің өзі саудасының сатылымы күшейіп жатса, сіз үшін қуанып доставкамен жеткізіп беретін болады. Сіз жаңағы бір белгілі бір поставщик пен тұтынушының клиенттің арасындағы делдал байланысып беріп отырсыз. Офлайн адамды онлайн бизнес арқылы саудасын арттыру, немесе ол кісіден сіз белгілі бір процентіңіз алып отырасыз, немесе өзіңіздің белгілі бір маржинализді қойып саудаңызды бастап кетуге әбден мүмкіншілік бар. Бәрін нөлден бастауға онлайн сізге көмектеседі. Ең бастысы бизнесте ақша емес, ең бастысы желание мен коммуникация. Коммуникация дегеніміз бұл адамдармен тіл табысу. Кез келген адаммен өзіңіз сияқты қабылдап, шынайы жан дүниесін ұғына отырып түсінсеңіз, түсінбейтін адам жоқ, кез келген адаммен коммуникация арқылы бизнесіңізді дамытуға мүмкіндік зор.